Ақтөбе соты өмір бойы бас бостандығынан айырылған жеті ланкестің апелляциялық шағымын қанағаттандырған жоқ. Әрі мұндай ауыр қылмыс жасағандар рақымшылық туралы заң талабына да ілінбейді. Олардың бар мүлкі тәркіленіп, өздері жазаларын қатаң режимдегі колонияда өтейтін болды. 201 томдық қылмыстық іс бойынша 29 адам жазаға тартылған еді. Апелляциялық сот үкімін облыстық сот төрағасының өзі оқыды. Қылмыстық кодекстің 62-ші бабының 3-ші бөлігіне сәйкес жазаның өтелу мерзімін есепке алуына отырып, яғни 5 жылға бас бостандығынан айырылған Мергалиев, Оразов, Мухановтың жаза мерзімін өтелмеген 4 жыл 9 ай 9 күннің 4-тен 1 бөлігі 1 жыл 2 ай 9 күнге қысқартылып, нақты өтеуге 3 жыл 2 ай 26 күн. Арыстановтың жаза мерзімін өтелмеген 4 жыл 6 ай 15 күннің 4-тен 1 бөлігі 1 жыл 1 ай 19 күнге қысқартылып, нақты өтеуге 3 жыл 4 ай 26 күн. Гатсаевтың жаза мерзімі өтелмеген 4 жыл 6 ай 28 күннің 4-тен 1 бөлігі 1 жыл 1 ай 20 күнге қысқартылып, нақты өтеуге 3 жыл 5 ай 6 күн. Рабиевтің жаза мерзімі өтелмеген 4 жыл 6 ай 20 күннің 4-тен 1 бөлігі 1 жыл 1 ай 20 күнге қысқартылып, нақты өтеуге 3 жыл 5 ай белгіленуге жатады. Еске салсақ, Ақтөбеде болған терактіге қатысты қарашаның 28-інде сот үкімі шыққан болатын. Сот үкімімен келіспегендер апелляциялық шағым түсірген. Осы жолғы сот отырысында өмір бойы бас бостандығынан айырылған жеті қылмыскердің шағымы қанағаттандырылған жоқ. Сонымен бірге 20 жылға бас бостандығынан айырылған Әбдірахмановтың да жазасы өзгеріссіз қалдырылды. Ал 22 жылға сотталған Жұбанов сот үкімін қайта қарау туралы шағым бермеген. Шабуыл туралы құзырлы органдарға хабар бермей, қылмысты жасырып қалды деп айыпталған қалған сотталушылардың апелляциялық шағымы қанағаттандырылып және рақымшылық туралы заң ескеріліп жаза мерзімінің 4-тен 1-і қысқартылды. Сот қаулысымен 19 адамға рақымшылық жаза заңына байланысты жазалар 4-тен 1-ге азайтылып отыр. Оның екеуі 432-ші баппен, яғни қылмыстарды жасыру алдын ала уәделеспей жасырған болып отыр. Ал 17 адам 434-ші баппен қылмыстарды жеткізбеу, яғни өздеріне белгілі болған дайындалып жатқан аса ауыр қылмыс пен террористік қылмыстарды жеткізбеу үшін сотталған 17 адам. Сотталғандар және олардың қорғаушылары апелляциялық шағымдарында кінәлерін мойындап өкінетіндерін және отбасы жағдайларын ескере отырып жазаларын жеңілдетуді сұраған. Сот алқасы апелляциялық шағымдардың уәждерін талқылап, іс материалдарын және шағымдарда келтірілген дәйектерді мұқият, жан-жақты және объективті зерттеп, сот үкімі заңды және негізді деген тұжырымға келді. Сот алқасының 2017 жылғы 12 қаңтардағы қаулысымен террористік топтың мүшелері Абдрахманов, Қуанышбаев, Ақпанбетов, Рахметов, Қуанышбаев, Садихов, Танатаров, Имангалиевке және сотталған Нұрмұхановқа қатысты үкім өзгеріссіз қалдырылды. Бүгіннен бастап сот үкімі күшіне енді. Венера Серғазина, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.